Қалайсыздар, амансыздар ма? Күндеріңіз сәтті өтсін. Біз кеш тұрған жоқпыз, ерте тұрдық. Просто біраз үйдің шаруасын бітірдік бүгін, үй жинастырдық, балалар бәріміз. Сол себепті уже ұйықтап қалдық қайтадан шаршап. Шерхан шаршаған жоқ әлі, молодец. Кино көр. Осылай үйде, барлығымыз үйдеміз. Кешке жақын шығамыз қалаға қарай. Үйде кондер жоқ, шыны керек енді, күн ыстық бар ғой. Сол себепті өзіме алғам. Рахат, желдеткіш. Ыстықтасаңыздар, осындай алып алыңыздар, қатты қымбат тұрмайды. Кондер орната алмасаңыз, негізі бар ғой, торговый центрларда сағат 11-ге дейін істейтін қылып қойса, дұрыс болар еді негізі. Егер мен ішетін болғанда, қалай жарасам екен деп, пиво ішіп жүрсем, жараспайды, иә. Сол үшін ішпеймін мен, иә. Қыздар, тамақ жайлы айтпаймын, тамақ түсірмеймін. Екеуміз отырып, қыздарды жіберіп тастадық, иә, болды. Қайтару керек еді. Рахат айтып кетті: «Хамо екеуің қалыңыздар, біз демалайық», — деп. Не істеді, короче, жігіттер, өздеріңіз болыңыздар. Так что қыздар молодец.